Ал наурыз айының 15 мен 25 аралығында Демократия институты қазақстандықтардың саяси науқанға белсендігін анықтаған болатын. Сауалнамаға еліміздің 14 облысы мен Астана, Алматы қалаларынан 2000 респондент қатысқан. Сайлау барысында негізінен 18-ден 24-ке дейінгі жастар, студенттер, мемлекеттік қызметкерлер, ауыл тұрғындары мен зейнеткерлер белсенділік танытатыны анықталып отыр. Сауалнамаға қатысқандардың 78,2% сайлау туралы ақпаратты республикалық газет-журналдардан оқыған. Ал 27,2% ғаламтордан білген. Если говорить о результатах исследований, то... Сауалнама қорытынсына келетін болсақ, 2015 жылы 26 сәуірде өтетін кезектен тыс президент сайлауы туралы қазақстандықтардың 92% ақпараттандырылған. Сауалнамаға қатысқандардың 78,2% сайлау туралы ақпаратты республикалық газет журналдардан оқыған. Ал 27,2% ғаламтордан білген халықтың 68% саяси науқан туралы республикалық телеарналардан хабардар. Сайлауға баруға қазақстандықтардың 93% дай.